Біздің әдебиет порталының әдебиет кафесі деген жаңа жобасын бисмилlah деп бастап жатырмыз. Соған қош келдіңіздер. Бұл жоба отырыс жалпы еркін форматта деп өзіміз ойладық. Және әр отырыстың барлығы дәл осындай бола бермейді. Бұдан кейінгі отырыстарда белгілі бір ақынның өлеңдерін оқушыларды жинап, студенттерді жинап, соларға оқытып, соның бейне таспаға түсіріп, бір халыққа жолдасақ, біздің портал арқылы деп жоспарлап отырмыз. Енді бұл жердегі біздің мақсатымыз түсінікті. Осындағы Астанадағы әдеби орта бір-бірімен жақын араласу, қалыптасу деген нәрсе барлығы үшін қазір маңызды ғой деп ойлаймын. Сондықтан осы бір қарапайым кештің өзі соған бір аздаған ықпал етіп, бір пайдасын тигізсе, біздің мұратымыздың орындалған. Сондықтан енді бүгінгі кеште ортаға шығып әдебиет туралы әңгіме айтуға болады, лекция оқуға болады. Негізгі, бірақ ең негізгісі өлең оқылу керек. Енді біздің мына жерде біздің менюмызда бірнеше ақындар бар. Сол меню арқылы заказ беріп, осында тапсырыс беріп, сол ақындардың өлеңдерін тыңдасақ деп, соны ертең халыққа жолдасақ деп отырмыз. Еркін отырайық, әңгімелесіп отырайық. Ал жігіттер, қыздар, мынау бастамаға сәттілік тілейміз, бәрекелді дейміз. Тым іңкәрлі көзін қадап өбердей, алауымен жан жырыңды жебердей, мың жанардың бір сынды еленбей неге қалғып бара жатсың дегендей ұйқастары, сай саладан шұрқырай түннен ағып түседі өлең жылқыдай, жау қолынан шыққандай ақ ширығып арғымақтар елегізіп дүрлігіп тартып берер, тұяғында жанады от еркіндіктің мекен осы дала деп сусылдаған жалындай бір құлпырып, мен тірілем қанатым дүр сілкініп, үзіп кетіп шылбыр мен шідерін еркін аққан ендігі жыр күреңім. Мен қайтейін қазақ өлең сынаса жылқылардың біле тұра мінезін, ондай ұлы еркіндікке кім шыдар теңіз деген. Түн шайқалтқан жылқылар емшек сүтін дірдектетіп соқада бір ақынға егені шын шығар, емген шығар. Сан ғасырлық сырды айтып, мың тылсымын жеткізер деп тіл қайтып тұлпарларға. О, далалық қашықтық ол жүрекке де сыймайтын. Қалаларды таптап өтіп, төрінен бірақ шыққан сәтіңдей бір тебірен ал домбырам, аққан жұлдыз бейнерлі зар желісті пырағымдай еңіре, бір құмары қанбай кетсе, тәнидер тақымына түспей кеткен әрине ол саңылақ қой. Сағым сынды саңылақ өрт жалынан жан дүнием жамырап, түскен дәттен шаң құранып артымда, оқу жалған қалар еді-ау аңырап. Енді ұлаға рахмет. Енді ары қарай жалғастырайық. Негізгі біздің таспада қалатын ең негізгі нәрсе өлең. Сондықтан келесі үлкеніміз осы мирас қой дейме? Сол мирасқа кезек берейік. Бүгінгі әдебиет порталының мынау қанат қақты жобасы барлығымыздың көңілімізден шығып отыр. Әдеби кафе бұл енді бұрын дәстүрде бар жоғын білмеймін, бірақ та бұл енді біздің жаңа бастамамыз, жастардың ғұмырлы болсын деген келеді. Кафеге келіп тұрыңыздар, өлеңге тапсырыс беріп тұрыңыздар. Сіздердің тыңдағыларыңыз келген өлеңдер, тыңдағыларыңыз келген сұхбаттардың барлығы осы әдеби кафе каналында ертең жарияланады. Сол жерден көре аласыздар деп есептейміз. Осы әдебиет порталының басшысы Алмас мырзаның осындай тамаша іс-шара ұйымдастырып жатқанына ақындар қауымы рахмет айтып қояйық. Кездесу деген өлең оқимын, бұл енді кездесу ғой. Маңдайым дерке самалға сүйгізіп, төбемді жеті қат көкке тигізіп, жұлдыздың бәрін жолыма төсеп, жүрегіме бүкіл әлемді сыйғызып, қап-қара түнді қақ жарып, сенің қас маңғаздығыңа малданып, даламды түгел думанға бөлеп, көктем көркіңе тағы бір таңданып, мен келдім. Аяғыңды раушан гүлдерге сүртіп,
түнөктө алтын кірпігің түртіп, арасын жолғып ай менен күннің, еліктей қалқам, елеңде бүркіп, шашыңды қолаң қара түн өріп, мақпал кештердің, манаты көміп, мақтадан жұмсақ, мамықтан үлбір, періштелердің қанаты болып сен келші. Кеңістік кеудем, күркіреп демім, жырларым жауын бүркіп өткенім, бұлқынса дауыл бұл жүрегімнің, жүрегіңді ашар кілті көп менің, үмітім құсап, сан жылап күліп, ғасырды жырым қарғылап тұрып, ағалма сарым, асқартау еңсем, арманым дасыл арғымақ қылып мен келдім. Тәжгейі балда басыңа бектей, нөсер боп кетші шашырап өтпей, жер бетіндегі мұхиттың бәрі бір тамшы көзің жасына жетпей, сезінсе бітер тілге де қанат, құшағыңды ыстық шілдеге балап, үлпершектейін үмітіңдікі, күнге де қадап, гүлге де қадап сен келші. Біз солай ғана жолы қалармыз, жүрегіңді ұстап қолыңа балғыз, періштен ертіп періште қайтсын, өзің ақ жалғыз, сен келші, сен келші. Өмірге келмеген ақын туралы баллада деген. Бабам өткен үткенді сағынып, асқақ нәзік жүрегімен аңсауық, аңқасына тұрар тамшы тамызып, жергелені сағынғанда нарша болып, бабалардың құс көңілі емсеген, күнге маңдай тосады екен жайық нұр, көбелектей қанат қағып еркөлең шексіздікке талпындырар ғайып бұл, жанарында таңғы шықтай жарасым, өзегінде жан айталмас мұң нала, түсімде сол үткеннің даласын жалғыз шарлап жүреді бір бала, күн құлайды құбылаға паңдана, кірпігіне алтын сәуле жалатқан, көкжиекпен сүйіседі кең дала, арасында жалғыз сәби адасқан, алқарада көлбен қағып бір елес, күнмен бірге күрсінеді сол бір сам, ымырт сайын аласұра түрегіп көкке қарай қол созады боз жусан, үтікенде әруақ өріп түнімен, азалы күй жердің езіп еңсесін, алпыс қылды ата қобыз үнімен маған шерлі сыр айтады ол сосын, мен ақынмын ақиқаттың ақ шашы, сұлу сөзем шыңға біткен шынардай, қағып кәр өмірдің қақпасын кетіп барам кіре алмай, жарық дүние мен де саған ғашық ем, шыбығымның қиды балғын діңінгім, сорланамның соңғы суық жасымен мен де бірге үзілдім, енді адамзат айталмайтын сөз менмін, айталмайды ендон ешкім обалақ, жүрем толқып өзегімді шермен мұң, сыңар құстай қанатымды сабалап, дала менің шерім дұғар бір тумам, тулас егер қысқандай боп безгек қыр, кеңістікке сыймай толқып бұлқынға мендегі сол айтылмаған сөз деп біл, дейді дағы алау нұрға айналып, көкке сіңіп жоғалады бұлғап қол, сөз айталмай қалам тілім байланып, дертке айналып ішімдегі сыздап шер, айталмаған сөзім қалды енді гол, шайнайды өзім бөрдейін жаралы, мен білемін құтырынған шерлі жел, неге кезіп жүретінін даланы, мен жоқтаймын, жел де сені жоқтасын, жанарында жанбай қалған жасым бар, қағып кәр өмірдің қақпасын, кірмей кеткен ақындар, тебіренсе жердің суық жүрегі, нұрға айналар қаны қату қара түн, әр таң сайын күнге қарап күледі, көбелектей қағып сол сөз қанатын. Біз Астанадан енді жазушы жолын аша алмаймыз. Астанадан біз ондай бітті қазір, капитализм келді, енді Алматыда жазушы жолын сол сақтап қалсақ соған шүкір дейік. Сондықтан әдебиет порталы осыған социализмден аңсай алмайсыңдар. Сондықтан осыны сақтап қалып, осы әдеби ортаны әдебиет порталы атқарманы кім атқарады? Ақбөрік Алтай, армысың алтын бесігім, күәсен көне тарихтың жарқын көшінің, сайсалаң түгел құпия тылсымға толы, мұнарлы шың ашпайтын әркімге сырын, тұманың жылап жаңбырың шерлі жауатын, тауыңнан талай қыраның керді қанатын, мұздаудың мұздықтарынан бастауын алып төменде тентек өзенің орғы бағатын, аққар мен көк мұз көмкерген жағалай бәрін, сұмдық бір сұсты көрінді маған ай барың, аспанның астын билеген ғұн бабалардың самсаған сары қолындай қарағайларың, жорыққа баптап тарланбоз тағалаттарын, сақтардың білем дұшпанға садағатқанын, үкөктің төрін ордағы патшайымдары, салтанат құрған қаһарлы қағанаттарым, шаншылған көкке биігі бұлтем жатқан, өзіңді әркез тұтады түркелім мақтан, байланған мәңгі атажұрт қазығым едің, кешегі білге тонығөк күлтегін қаққан, табиғатына тамсанып құнығасың бай, Алтайдың шіркін нұр барма шұғыласындай, төртелге ортақ киелі кіндік отаным,
түркінің төртке бөлінген құбыласындай бақпенен қыдыр түнеген босаға сүлгі көргенде көңіл толғиды қошағашымды Алтайды мекен ететін тарпан қазағым тағдырың таста өсетін тошаласынды Алтайым десем білеміз сыйдың артарын құстардың үні құйқылжып құйғылар таңын көзіңмен көрген япыр-ай не деген бақыт шүйгіні өгіз құлатқан шүйдің алқабын ертеңің үшін күрескен өз қайраткерің мұңменен шерін кеудемнің қозғайды өткенін алты ауыз өлең арнадым айып болар деп Алтайда алты таң атырып жазбай кеткенім. Астана қаласында жас ақын қыз жігіттер бүгін жиналып отыр. Әдебиет порталы бар бізде. Алмас Нүсіп деген бауырымыз басқарып отыр. Астана қаласында қалам ұстаған қыз жігіттер, ақындар, жазушы жігіттер осында жиналып әдебиет кафесі деген жоба Астана қаласындағы кофе мен кітап деген кафеде бас қосып отырмыз. Сондықтан сіздер енді бұлай әдеби өмірдің, Астанадағы әдебиетші жастардың өмірімен таныс болыңыздар деп айтып жатырмын. Қазақ атқа мінгенде деген бір өлең оқып берейін. Қазақ атқа мінгенде өр тұлғасы тауға айналып көк түреген құзар шыңнан дулыға салмай қалып, күлдір-күлдір кісінеген күреңдей боп, күре тамыры білеудей боп, кесек сөйлеп кек қысып жауғайлағып, кеуде керіп тік жүретін кең даланы маңдай қалып, қазақ атқа мінгенде жауласқанын түгел жеңіп, дауласқанын түгел жеңіп, маңғазданып, мінезденіп, шалқып-шалқып сөйлейтін шат-шадыман бір күйге ілезденіп, толқып-толқып сөйлейтін топты жарып, түрленіп, түр өзгеріп, қорқып-қорқып қашатын сонда қарсы келмей бетіне бір өзге жұрт. Қазақ атқа мінгенде бір сәттен, бір мезеттен, бар қайғыдан арылып, тым мезеткен дүниені дүр сілкінтіп, қабыландай қарғыса күнге жеткен қара жердің үстінде үстемдік қып, көк аспанды көмкеріп күмбез еткен, өкініп өксік буып, өткізіп алса дағы мұңды өзектен, кезі жоқ кесір тиіп, тіл көз өткен. Қазақ атқа мінгенде өзен тасып, көл толқып, далас қақтап, һәм бекзада болмысын бөлек сақтап, көз алдына елестеп көне жорық, сар садаққа жебе жонып, ай балтаға ағаш саптап, қайта келер, кешегі кемел шағы қайта қонар басына адасқақ бақ. Қазақ атқа мінгенде тамыры толқып соғып, тәні қызып, тәуекел тәңірден деп дәм рызық жортқанмен жаяу жалпы жүргендерді жасқамайтын нағыз ер, нағыз ұлық, ұшқан құс жүгірген аң, саятшылық шіркін-ай ат үстінде бәрі қызық, қақарына бір мінсе қайсар қазақ, қарақшының қаны бұзық жаһаннамға жіберген жаның үзіп. Қазақ атқа мінгенде көзімде көл тұншығып, кеудемде шер тұншығып, жануардың жалына жармасып ап, жаудан кегі қайтпаған ер шымтылып, жорта бергім келеді, ен далада еңсе тіктеп, еркінсініп, соның бәрі дариға арман еді-ау, соққы болып тигенде сор тіршілік, тау теңселіп, жел күрсініп, алты қабат аспан аунап, жеті қабат жер сілкініп кетсе дағы, ант етемін аттан түспен, семсер сынар, кетпесін сертім сынып. Таңғы шай, таныс дәм алғыздық, тек үнсіз ішеміз. Сендегі мұң менен мендегі жалғыздық түсегіз. Біз күнде келетін шайхана, дая шуыңды қыз. Ол тағы таңырқап қарайды байқама, сол дұрыс. Тағы іште қалады айтылмай сонша мой, кетеміз аптығып, өмірге қант қосып алуға болса ғой, тәтті қып. Хат. Ренжіттім, құрып кетсін батылым, назаландың батар күндей ақырын, қос жүректің арасында космос, қос ауылдың арасы мың шақырым, келешектің көк нұр бояп жолағын, ми ішінде сырқырайды молағын, махаббаттың өзін ұқпай жүрсем де, машақатын түсінгендей боламын. Қатесін кеш, мендей ымырт кісінің, бақсамғау бірақ сәттік шұрым, күңгірт үміт хатын жаздым өзіңе қиялымнан сорғалатып құсынын, әтіріңнен арман иісі аңқима. Жақындасам жүрек демің шарпидау, сен жымисаң көңілім қобыз тартады,
сен мұңайсаң тән садақа, жан пида, күн көзінен естілгенде ақсұрын. Біз кездейсоқ кезіккенбіз жақсарым, сен ойласам жүрегінен даңғыра соққылайтын бақсымын. Рахмет. Әке туралы. Әкем менің сағынышым үдеген, кейде саған тарлық етер мың әлем. Алматыға бармағаны бір өлең, ал Семейде қалмағаны бір өлең. Шалғайдағы жақыным ғой ол менің, ғұмыр бойы түйсігімде түнеген. Басып қойып жүректегі дауылын, ол аяйды қайрылмаған дәуірін. Мен әкемнің ессіз ғашық хәлімін, бәлкім оның найзағайлы шағымын. Шежірелі өмір ұлы тағылым түзетіп жүр, тезге салып түзетіп жүр бауырын, күзетіп жүр Төлеужанның ауылын. Қастерлім ау, арда жүрек айбарлы, әкем менің намысым ғой қайраулы. Тауып берген өлең дейтін қайнарды үйрететін тұғырымнан таймауды. Кейде асқақ жыр оқиды сілкініп, сағындым деп Әбу Бәкір қайранды. Оған жолдас ескі ауылдың белесі, оған демеу отты жылдар елесі. Сағынамын сағынғанда жыр жазам, саған бастап апаратын жол осы. Жүрегіме қадаласың сәт сайын, сағыныштың қозы жауырын жебесі. Алай дүлей әлеміңе ене алмай, ту сыртыңда тұратыным не осы. О әкетай, иір қиыр жол жүрген, жүрме дейсің сүрлеуменен мен жүрген. Күні түні көкірегімді кемірген, сағыныштан жарылатын болдым мен. Қара түнде қар өлеңге ұластың, қара шығым қара жолға телмірген. Сен хатшашы арманға, кірпігіңе соңғы мұңың асылып, демі біткен дауыл сынды басылып, ерінің мен саусақтарың дірілдеп, қасиетті дұға айтқандай күбірлеп. Сен хатшашы арманға, қағазға кеп таңбалашы арманды. Ұмыт бәрін, адамды да жалғанды, қоя тұрып көк тіреген талғамды. Хат жазып көр жаңадан, аянбай жаз толғанынша чамадан. Бәрін жазшы қиялыңды босатып арман үшін, сотталған жоқ әлі адам. Сен хат жазшы арманға, ада тұрып 5 күннен, ақылдаспай ешкіммен, сәби дейін көңіліңді тербетіп, бұл өмірдің күйдірерін кеш білген. Мейлі тағдыр сені менен ұрласын, жігіттік қой сорлы басқа мұң басын. Мен кетермін сәл жымиып күлген боп, алдамайтын арман болсын сырласың. Көңіліңнен көшер сонда құсалық, әлдеқандай құдіреттен күш алып. Жалғандағы жалғыз мәжнүн емес қой, маңдайыңа симай кеткен күшәріп. Ой, бәрекелді. Күй ғұмыр күз деген өлең. Қызыл күрең домбыра, күрең көңіл атырап, күмбір қоңырын жел тербеген жапырақ, шер тырнаған жүрегін көл сызған құс қанаты бара жатыр тағдыр күз көк жүзінде шашырап, күрп етіп күй сауған кәрі саусақ шер толғап, бара жатыр тағдыр күз боздаламнан ерте аунап. Сұңқыл қаққан беймезгіл беу қоңырқаз өмір ай, сыбдыр қаққан сағыныш алау жаққан өрт аумақ. Құрайда күз жұпыны, қамыстагы үкілі, қамыс түбі қарасу саябырғой шүпілі, қарағашта жалаңаш жапырақсыз кәремен, күздегенің ғұмырдың жалғасы бар өтірі. Сары желдің зарығын сыбызғыдай боздатқан, үлдейді бозғырай кеуде шерін қозғапсан. Жөңкіледі бидайық күз желімен толқынып, қоңыр бұлыт өкпешіл қыстығады көз жастан. Боздаладан осылай күй көшеді күздігін, күй кешеді аңсауық жел тараған қыз бұрым. Қимасы бар оның да керуен жылдарап қашқан, сағынышы мөлтілдеп қуартады жүзді мұң. Еқ дариға күз ғұмыр түсінеді біздігім. Қауыз жарған гүл секілді таңдалғаш, қалың ұйқы көтеруде қардан бас. Жер ананың соғып жатты кеудесін, қыз қайыңның кірпігінен тамған жас. Дала мынау жарасым ғой жаны құс, әрбір шүкте жатыр көктем жары біш. Қайталанбас өмір жыры секілді, қайта оралған құспен жеткен сағыныш. Көктем күткен көңіліме гүл бітіп, жарқ етсе күн мөлт етеді түнгі шық. Хош аңқыған қиялымның ішінде ақ көбелек балалығым жүрді ұшып. Балалығы ай қол бұлғаған бөктерден, өмір өзі бастап алған көктемнен.
әр адамның ішінде асқақ көктем бар, сағыныштан күзге айналып кеткенмен ару көктем бақытыңа бөле бір, кеудем іші күмбірлейді көне жыр, қара жердің жарып шыққан құрсағын, мен көктемнің ақынымын, ей өмір. Өзендер тасымайды екен, басылады екен даулдар, өліп кетсең де жасымайды екен көздің жасы не, жауындар, тоқтайды екен аспанда жылап, жабығып ол да жалықта, көресің мұңнан қашқанда жырақ титтей жүректе, алып та сезім де шіркін шегінеді екен, көне сап тағдыр ырқына, бақыт дегенің не біледі екен, бақыттың құны. Бетпе-бет келгенде ол сөздер айтылмайды екен, қалады екен ойыңда, жүректі тағдыр айқындайды екен, әлсіздігіңді мойында. Іш күйіп, налып, жаны өртенсе, сырыңды кімдер тыңдайды, жүректі мәңгі таңып өткенше өлтіре салған ыңғайлы. Бір сұрарым, мәңгі мендік болжаным, көкірегіме шаттық әні толғанын. Білесің бе, сені көрген сол күні жүрегіме жүз көбелек қонғанын. Құшағыма жаһан гүлін жинадым да саған жыр ғып сыйладым. Адамзаттың ақсұңқары тәрізді аппақ екен дидарың. Сені көрген ғажайып бір сол күннен ұйқы қашып алауладым жандым мен. Көзіңдегі иірімге сүңгідім де шыға алмай қалдым мен. Бір көргеннен көзімді алмай қарадым. Өн бойымда тулай кетті санағын, төгілгелі тұрған шыққа ұқсайды баурабалар, жауқазындай жанарың, ақын жаны, мұхиттың ең көнесі, жүзеді онда махаббаттың кемесі, мәңгілікке болайықшы жарқыным, екеуміз бір қорамсақтың жебесі, өлең болып, сезімімнің өлшемі, ақ үмітім көтереді еңсені, қар астынан іздегендей сандалдым бәйшешегім, тапқанымша мен сені, ғашықтарға арман шекер сағынбал, әлем болып олар дәркес қорыңдар, менің жүрек аспанымда жалғыз-ақ, сендей тұғын бір жұлдызға орын бар. Өзімді іздедім, сезімді іздедім, мейірімге зәру ғасырдан, уақыт қайтар сөзімді іздедім, мың жылдықтарға шашылған, басымнан көшкен тағдырға налып, сезімге малдым сөзді асыл, сәуірде жауған жаңбырда қалып, дәуірдің кештім көз жасын. Баянсыз өмір бұлдағы сүргін, жарығын сүйіп жарлайдың, жарым түндерде жырға құлшындым, азабы бітпес маңдайдың. Баянсыз өмір тек үміт таппай, ертеңге мүлде желігіп жаным қайтса да, ақын ғұмыры өртенген бірде ерт өлген гүлме айтшаға, дертме менің деместен елтік, жаптыма тағы жаламың, өле алмай жүрген елеске елтіп, өлеңге сіңіп барамын. Торғайдан келіп тұрмын, осы Астанаға келген бір жыл болды. Осы өнердің енді әдебиетке өте көп жастайымнан бала кезімнен келдім, бірақ өте қатты орта іздеген емес, бір осы жаққа келіп тұрып, осы әдебиет іздеген кезім болып тұр осы. Енді көңілімнің ұрлаған тыныштығын сен жайлы естідім мен, сыбыс бүгін ойларымды ториды өзіңді айтып, әдемілеп сыбыстап сыбызғы күн. Уа жүрегім, тынышай түрлікпен махаббатым, ол десе сұмдық менің, есіме түсе береді сол бағзы күн, суықпен есімді сілкіткенің. Есіме түсе береді сол бағзы күн, махаббатқа ол кезде аңғалтығым. Кеш шығыппын мен үшін қайран басын, сүйгенімнің оларын арман бүгін. Сүймеудің іздеп жүріп басқа малын, сағынышты саулап басқарамын. Ұмытам деп жүргенде жолықтың ау, көшесінде кешқұрым Астананың. Қара көздің құдіретімен ауырдым, гүл көмкерген көк көйлекті киіп ап кербес тұрдың, құрдасындай сәуірдің. Мұратына жеткеннің, пейіліне беретінің көп көрдім. Жақсы адамдар жылулықтың айнасы, жақсы адамдар көшірмесі көктем. Тамшы әнші. Ақ шатыр шатырлайды, ұйқымды менің тағы жатырлайды. Тамшының қаза болар халі мынау, тірі жанды қайғыға батырмайды. Аспанның нала толы қалтасынан, ақ нөсер құлап түсті шалқасынан,
Жасырған жанымыңдар сырғып жатыр менің де көз қалтамның қалқасынан. Көгімнің көз жасынан ән шығады, әйтеуір әнші бәрі. Неге мұнша мұң кешкен ақ нөсердің тереземнен телмірген тамшылары. Бөлегін, бөлек тыныс, бөлек тыным. Мендағы ән салғым кеп өрекпідім, ұғындым жаңбырсынды ән айтуға тамшыдай бір өнердің керектігін. Олардың барлық әнші шет-шетінен, шырқайдау ағып түсіп бет-бетінен, тағдырдан таңдау келсе тамшы болып адами азғындықтан шеттетілем. Алғашқы және соңған жолдар едім, жанымда жай табады сонда менің. Тамшылар бақытты ғой, еш армансыз өледі, салып алып соңға әуенін. Тамшының тамаша әнін іңіремді, қалтасын тігіп аспан күңіренді, тағы да күн күлімдеп таң атады, тағы да бола қалды түңіреңді. Эх, жалған дүние. Менің аты жөнім Әлібек Вагида, Еуразия ұлттық университеті филология факультетінің 2-ші курс студенті. Шабыт. Іңір нұры тереземе тамады, көңіл шегін тербеп кештің самалы. Ақыл тегіл төгіл алмай параққа көкірегімді өлең тырнап барады. Күн матырып, қызғылт нұрға бұрымды, көкжиекке одан әрі тығылды. Тебірене жыр оқығым келіп тұр үркерден де, әрі асырып үнімді. Гүлдердің де қанығырақ бояуы, көбелектер құшағын кең жаяды. Көк төрінде жалғыз жұлдыз жымыңдап әлсін маған қолын созып қояды. Күйге тұнып, әнге тұнып құлағы, тербеледі жердің майса құрағы. Құмырсқада бар тірлігін ысырып шегірткемен бірге билеп жүр әні. Толған айды үстел шамғып түнімен, жыр жазбақпын жүрегімнің үнімен. Қылтияды күйбең тірлік сол сәтте қиялымның есігінің түбінен мазақтайды тілімен. Болашақта үлкен бір жобаға айналдырсақ деген ойымыз бар. Соның алғашқысына осылай келіп ат салысқандарыңызға, баршаларыңызға рахмет.